Армысыздар, қадірменді көрермен, эфирде күндізгі жаңалықтар топтамасы, студияда мен Ершат Шаскелең олам. Астана Экспо 2017 компаниясының бұрынғы басқарма төрағасы Талғат Ермегеевке түрмеде жақсы жағдай жасаған түзеу мекемесінің бастығы мен орынбасарына қатысты үкім шықты. Түрме басшысы Нұрлан Әбен 3 жылға, ал оның орынбасары Талғат Мұсаев 2 жылға сотталды. Еске сала кетейік, Талғат Ермегеев Астана Экспо 2017 компаниясының 10 миллиард 200 миллион теңге қаражатын жымқырды деп айыпталғанды. Қылмыстық іс бойынша 23 адам айыпталды. Ермегеев 14 жылға сотталып, Астанадағы ЕЦ 166-та 10 түзеу мекемесінде жазасын өтеп бастағанды. Бүгінгі сот барысында мәлім болғандай, Талғат Ермегеевқа түрмеде демалыс орында жатқандай жағдай жасалған. Кейін бұл даудан соң сотталушыны басқа түрмеге ауыстырды. Ермегеевқа болысқандардың ісі бойынша фигуранттарға қатысты сот үкімі шықты. Түрменің бұрынғы басшысы Нұрлан Әбен 3 жылға, ал оның орынбасары Талғат Мұсаев 2 жылға бас бостандығынан айырылды. В виде 3 лет лишения свободы с лишением права занимать должности на государственной службе судьи в органах местного самоуправления. Сот Нұрлан Әбенді 3 жылға бас бостандығынан айыру түріндегі жаза тағайындау туралы үкім шығарып отыр. Өзінің немесе басқа да адамдардың пайдасы үшін билік пен лауазымын асыра пайдалану бабымен кінәлі деп танылды. Оған мемлекеттік қызмет құқық қорғау мен басқа лауазымдарды атқаруға тыйым салынады. Әбен полковник атағынан айырылады. Жазаны өтеу мерзімі 2017 жылы 1990-дан бастап есептеледі. Орынбасары Мұсаев Талғат Оразақұлы билікті асыра пайдалануға көмектескен үшін кінәлі деп танылды. Мұсаев 2 жылға бостандығынан айырылды. Оған мемлекеттік қызмет құқық қорғау мен басқа лауазымдарды атқаруға тыйым салынады. Мұсаев майор атағынан айырылады. Жазаны өтеу мерзімі 2017 жылы 1990-дан бастап есептеледі. Соттаушылар түрмеде отырған Талғат Ермегеевқа барлық жағдай жасаған мойында отыр. Судьяның тізіміне үңілсек, 14 жылға сотталған Ермегеев түзеу мекемесіне көшіп барған. Соттаушы демалыс орнында жатқандай жағдай жасап алған. Түзеу мекемесінің тәртібін түк мойындамаған. Киім-кешектің түр-түрі, үйге киетін тәпішкенің 4-5 түрі. Тізе берсек, Ермегеевті жоқтың бәрі болған. Презервативы, пищевая пленка, поясные ремни, кондиционер для стирки. Мүшеға, кір жуға арналған химиялық заттар, майлықтар, дәрі-дәрмек, иіс су, мұздатқыш, электроплитасы, ауа баптағыш, қысқа толқынды пеш, шайнек, теледидар, ыдыс-аяқ, асхана пышағы, асхана балтасы, кәуап түйрегіштері, шыны ыдыстың түр-түрі. Не керек, сотталушы Ермегеев түрмеде кәуап қуырып жатқан сияқты. Ал оған осы мүмкіндікті жасаған түзеу мекемесінің бұрынғы басшылары енді 2 жыл уақытын түрмеде өткізбек. Бұған қоса бас бостандығынан айырылған Әбен мен Мұсаевтан экспертиза жасауға кеткен 1 300 287 теңге көлемінде процессуалдық шығындар өндіріліп алынбақ. Здесь не было повышения власти, здесь было просто злоупотребление. Билігін асырған жоқ, тек лауазымын асыра пайдаланды. Бұған дейін Талғат Ермегеевқа болысқандар ісі бойынша сотта бұрынғы бас прокурор Асхат Дауылбаевтың да жауабы тыңдалған болатын. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Бүгін Хадиша Бөкеева атындағы облыстық қазақ драма театрында өткізілген ашық есік күніне екінші деңгейлі банк және құрылыс компанияларының өкілдері қатысып, 7-20-25 ипотекалы бағдарламасы туралы тұрғындарға түсінік берді. Толығырақ алдағы бейнеқатарда. Халықтың әл-ауқатын арттыру елбасы жолдауындағы негізгі басымдылық. Әсіресе 7-20-25 бағдарламасы тұрғындардың баспана болуының жаңа мүмкіндіктерін ұсынып отыр. Бүгін осы мүмкіндікті қалт жібермеуге бел буған қалалықтар театрға қарай ағылды. Солардың бірі Төлекеш есімді жігіт ағасы. Қария баспанасы болса дағы мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көруге ниет танытып отыр. Дәстүрім сол жұмыс істеп жатыр, жақсы жұмыс істеп жатыр деген емес. Олар жұмыс істеп жатқан жерде 20 жылға келіседі де, бүкіл ақшасын үйді болады жұмыс істеуіне қарай. Көңіл толады олардың, оларға условия создаваться етіледі. Олар ақша тапқасын жерде, соның уақытында үй алғасын жерде, соның қарайды өтейді. 7-20-25 мемлекеттік бағдарламасының негізгі шарттарын түсіндіру мақсатында ашық есік шарасына 6 екінші деңгейлі банктер мен 10 құрылыс компаниясының өкілдері қатысты. Біздің мекеме осы таңда әрбір мекен жайына байланысты және қабатына байланысты өзінің құнылық несі бар. Бір шаршы метрге 150 мыңнан бастап, енді 170-тік бар, 160-тік ол айында әрине орналасқанына байланысты. Сала мамандарының таратқан ақпаратына сүйенсек, үстіміздегі жылдың 9 айының қорытындысы бойынша барлық қаржыландыру көздері есебінен 3336,9 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Облыс деңгейінде 17,5 миллиард теңге қарастырылған нұрлы жер бағдарламасы бойынша, соның ішінде 13,5 миллиард теңге ол құрылыс үй құрылысына жұмсалады.
26 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы жүргізілуде. 6 ай биылғы жылы жылдың соңына дейін тапсырылатын болады. Және де мына жерде бүгін ашық есік күніне қатысушылар, құрылыс компаниялары мен банктер, 6 банк, 2-ші деңгейлі банктерден қатысуда және облысымыздың құрылыс компаниялары қатысуда. Бұл күнгі ашық есік күнінің қорытындысы бойынша 300-ге жуық қалалықтар қажетті ақпарат алды. Мұндай шарапатты шаралар алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айбулат Шағыпаров, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Алатау Алдан Агро құрылыс компаниясы жүктелген міндеттерді уақытылы орындамау себепті мамандандырылған ауданаралық сотының шешімімен жауапсыз деп танылып отыр. Өткен аталмыш құрылыс компаниясы бүгінге дейін бірнеше нысанның құрылысына жауапты болғанына қарамастан өз міндеттерін толықтай атқармай мемлекетке 2 миллион теңгеден аса шығын келтірген. Сала мамандары бұл жауапсыздықты бірнеше себептермен байланыстырды. Алатау Алдан Агро компаниясы бойынша жауапсыздық салдарынан соттың шешімі шығып, осы Сары Өмір ауылындағы лагердің құрылысы тоқтатылып, бүгінгі күні мемлекеттік сатып алу жұмыстары қайтадан жүргізіліп, басқа компанияға берілетін болады. Екінші объект ол Зеленов ауданындағы Володарский ауылында ауыз су құбырын жүргізу жұмыстары, ол объект бойынша да жұмыстар тоқтап тұр. Үшінші объект ол Жаңғала ауданындағы үйдің құрылысы, 24 көп пәтерлік, ол үйдің де құрылысы бүгінгі күні тоқтап тұр. Төртінші объект ол Тасқала ауданында орналасқан административтік әкімшілік ғимарат. Облыс орталығында орналасқан экологиялық-биологиялық орталықтың қабырғасында 250-ден астам жануар бар. Қалалықтардың көңілінен шыққан жануарларды қысқа дайындау мәселесі күн тәртібінен түскен емес. Қазіргі таңда жануарларға қажетті азық-түлік қорын жинақтау ісі қарқынды жүріп жатыр. Жануардың 90-нан астам түрі кездесетін орталықтың қысқа дайындығы турасында толығырақ келесі сюжетте. Шахарымызда орналасқан экологиялық-биологиялық орталықтың қабырғасында барлық терлік өсімдіктер мен жануарлардың түр-түрін кездестіруге болады. Олардың әр қайсысы ерекше күтімді қажет ететіні сөзсіз. Әсіресе ауа-райы салқындаған сәтте олардың күтімі күн тәртібінен түспейтін мәселе. Орталықтың мамандары жануарларымыз жаз айларында тиісті салмақ жинағандықтан қысқа сақадай саймыз дегенді айтады. Жануарларымызды қысқа дайындығы шөп жем дайындаудан, жем сидектер дайындаудан басталады. Өзіміздің үлескемізде тамыр жемістер өсіреміз, қызылша, сәбіз. Осы қазан айына дейін біздер өзіміздің үлескеде өсірілген қызылша, сәбіз, қызанақ, жеміс жидектердің барлығын пайдаландық. Ол уақытша. Ал енді қысқа дайындық біздерде 500 килограммнан сәбіз, 500 килограммнан қызылша, және асқабақты, кабачкиді жақсы көретіндер бар. Оларға әртүрлі рационына қажетті барлық қысқа дайындықтарды біздер қазір қорға жинап алдық. Сондай-ақ сала мамандары келер жылдан бастап иппотерапия кеңінен жұмыс жасайтындығын да айтып берді. Биылғы жылы баламен жұмыстанатын мамандар арнайы курстарға барып біліктілігін арттырыпты. Біздерде сонымен қатар осы биылғы оқу жылынан бастап иппотерапия үйірмесі жұмыс жасайды, жұмысын бастады. Қазіргі таңда осы уақытқа дейін жалпы танысу, көру, атты сипау, қасына бару, жетекшілерін, ата-аналарын, балалармен танысу жұмыстар жүргізіп жатыр. Жануарлардың түр-түрі кездесетін орталықтың мамандары өскелең ұрпақтың қызығушылығын арттыру үшін атқарылар жұмыс көп дейді. Олардың қатарында биылғы жылы берілген 5 гектар жерді игеруде жоспардан тыс қалмай отыр. Ажар Хамитова, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК ғырек телеарнасы. Қадырменді ағайын, әзірге күндізге түскен жаңалықтар легі осымен тәмәмдалды. Қорытынды жаңалықтарда жүздескенше. Ал мен әзірге сөз кезегін әріптесім Сергей Оламовқа табыстаймын. Спасибо, Иршат. Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала ТДК-42, дневной выпуск новостей. Тет-а-тет прошла встреча акима Уральска Мурата Мукаева с жителями поселка Круглозерное. Сельчане лично смогли задать вопросы градоначальнику, а также представителям местной полицейской службы, отдела образования, строительства, ЖКХ и другим. Какие проблемы беспокоят сельчан, расскажут наши корреспонденты. Открытый акимат проходит не только в черте города, но и за его пределами. Делается это для того, чтобы жители, которые по ряду причин не могут попасть на прием к первым руководителям, смогли встретиться с ними с глазу на глаз и задать все интересующие вопросы. У меня дочка инвалид первой группы, слепая, невидящая. Стоит на квартиру в очереди. Уже 15-й год стоит. И никак очередь очень медленно продвигается. Мурат Мукаев сообщил, что на сегодняшний день ведется строительство многоэтажных жилых домов. И очередь обязательно дойдет. Просто нужно набраться терпения и еще немного подождать. 30-35-40 человек в этом году с вашей категории. В следующем году мы еще больше увеличим строительство. Соответственно,
ваша очередь двигается быстро, понимаете? Вот, если вы 130-й, где-то 90-й будет уже на следующий год. Ну, год-два, я думаю, что может получиться? Максимум 3 года. Ваша очередь уже будет приближена. К слову сказать, на сегодняшний день в очереди на жилье состоят 19 тысяч человек по 13 категориям. Олег Великий, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, телеканал ТДК 42. Новое место для отдыха появилось у жителей села Круглозерное. Там открылся парк с футбольным полем и тренажерами. Есть также скамейки, освещение, детская зона и даже зона дружбы. О впечатлениях сельчан в нашем следующем сюжете. Местные жители представить не могли, что такое долгожданное событие произойдет в их селе. О том, что в Круглозерном нужен новый парк, сельчане говорили давно. На отчетной встрече местного акима в прошлом году население приняли решение, что парк необходим. И в августе текущего года началось строительство. Парк наш мы поделили на зоны, то есть спортзона, детская зона, бэби-зона, зона для семьи, семейная зона, зона концертная зона и молодежная зона. Там конструкции всякие различные мы предусмотрели. И поселок у нас многонациональный. Мы предусмотрели зону дружбы. Там специальный камень мы поставили с надписью, соответствующей надписью. На торжественном открытии присутствовал аким города Мурат Мукаев. Городоначальник попросил жителей Круглоозерного бережно относиться к парку. У вас свой бюджет есть более 100 миллионов тенге. Значит, благодаря этому, за счет экономии, был построен вот замечательный парк. Благодаря данной программе Самрук-Казнатрасс, это крупная компания, вы знаете, занимается благотворительностью, в нашем городе построила 14 вот таких суперсовременных спортивных площадок, которых не было. И одну спортивную площадку мы решили построить в поселке Круглозерное. Как только лента была перерезана, жители смогли зайти в парк. Дети и взрослые сразу же побежали на тренажеры. Здесь их немало. Люди рады, что теперь есть место, где можно не просто прогуляться, но и позаниматься спортом. Теперь мы рады. Во время выходной 3 дня мы приходим, занимаемся. А то вот работаем же, вот у нас все болит почти. Ага. Вот скоро приду, дочка приедет, с двумя внучками приду сюда. Для детей это очень хорошее мероприятие, открытие этого парка. Все довольные, по-моему. И дети, взрослые, мы, бабушки. Теперь можно будет с внуками ходить отдыхать весной, хоть зимой. Парк доступен не только для жителей поселка Круглоозерное. Прогуливаться и заниматься здесь также могут и жители соседнего поселка Серебряково. Олег Великий, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, телеканал ТДК 42. В Уральске подрядчик сорвал сроки строительства сразу 4 социальных объектов. По 2 из них уже вынесены решения специализированного экономического суда. ТО «Алатау Альдан Агро» признано недобросовестным участником госзакупок. С компанией взыщут в доход государства 2 миллиона тенге. Между тем, детский лагерь в селе Сараумир Теректинского района и водопровод в селе Володарское Зеленовского района будут строить другие подрядные организации. По 2 объектам компания «Алатау Альдан Агро» была признана недобросовестным участником государственных закупок в связи с тем, что данный объект был начат и не завершен на сегодняшний день, сроки прошли. В связи с этим был подан иск в суд о том, что данная компания строительство не завершила своевременно и бросили данный объект. Это, если глубже остановиться, это в поселке Сарумер строительство лагеря. 48 мест. Данный объект на сегодняшний день строится, но не завершен. Был подан иск к управлению строительства в суде и признали данную компанию недобросовестным участником государственных закупок. Ее лишили на 2 года лицензии. А также по объекту село Володарское, там водоснабжение проводится, по данному объекту тоже был признан недобросовестным участником государственных закупок в связи с тем, что данный объект на сегодняшний день не завершен. Объект начат в 2017 году. Автомобили должников массово помещают на штрафстоянки в Уральске. Временно лишиться своего 4-колесного имущества можно за долги по налогам, счетам за отопление, горячую воду и электроэнергию, а также по коммунальным платежам и штрафа за нарушение правил дорожного движения. Сейчас рейды проводятся при участии сотрудников департаментов полиции и государственных доходов. С начала текущего года задержано 779 транспортных средств по решениям судебных органов о принудительном взыскании задолженности с их владельцев. В том числе 224 транспортных средств удворены на спецавтостоянку до полного погашения долга.
Отсутствие дорог и необходимой инфраструктуры мешают развитию туризма в регионе. Об этом заявили на брифинге в региональной службе коммуникации представители Казахской академии спорта и туризма. Они приехали в область для проведения обучающих тренингов. Во время посещения ставки Жангирхана в Букердинском районе выяснилось, что добраться до исторических объектов не так легко. Что мы увидели по дороге? Ни одного знака. Ни одного знака. Айдала. Айдала. А казахтар калайта? Көп жол болса, жол жоқ. Много дорог, нет дороги. Ни одного указателя на международной дороге Уральск-Атрал. Никакого баннера, никаких туристских знаков привлекательности. Это раз. Мы проехали в сложнейших условиях. Я все время вспоминала Наполеона, когда он оказался под Москвой и печально констатировал свой проигрыш. Плохие дороги России имеют исключительное значение. Войти можно, выйти нельзя. В Казахском драматическом театре прошел день открытых дверей по программе жилищного строительства 7-20-25. В консультации граждан приняли участие представители банков и строительных компаний. Как отметили организаторы Дня открытых дверей, цель его проведения – дать населению объективную информацию. На данный момент по программе ипотечного кредитования 7-20-25 банками одобрено порядка 100 заявок от западноказахстанцев. Идет рост ипотечного кредитования. Просто действительно данная программа, она все-таки предусматривает вовлечение в ипотечное кредитование именно таких слоев населения, которые в силу тех или иных причин, да, не могут получить кредиты по стандартным условиям, которые предлагают банки. В этом году в области на строительство многоэтажных жилых домов и подведение инженерных коммуникаций выделено 17 миллиардов тенге. Жилье строится сразу по 4 различным программам. Строится в области по государственным программам только 26 многоквартирных жилых домов. Это помимо частных застройщиков. Дополнительно 1300 квартир строили за счет частных застройщиков. Это все квартиры, подлежащие реализации через программу Жилстройсбербанка, в том числе 7-20-25. Представители строительных компаний отметили, что программа 7-20-25 даст новый импульс не только для развития банковской, но и строительной сферы в Казахстане. Данные объекты, они по месторасположению от 150 тысяч до 170 тысяч. Но есть еще, конечно, центры, это более другие цены там. И относительно этажности, месторасположения, этажность, мы смотрим от него. Чем ниже этаж, тем цена другая будет выше, конечно. Чем выше этаж, цена ниже будет. В этом году в Западно-Казахстанской области планируют сдать в эксплуатацию порядка 415 тысяч квадратных метров жилья. Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Александр Грабарев, ТДК-42. В Уральске установили бюст Хамзы Есенжанова. Он появился в сквере, который расположен в 4-м микрорайоне. Лауреат государственной премии Казахстана внес неоценимый вклад в развитие казахской литературы. В будущем скверу планируют присвоить имя Хамзы Есенжанова. На открытии бюста Хамзы Есенжанова присутствовали представители исполнительных органов и общественные деятели. В этом году исполняется 110 лет со дня рождения писателя. Его родиной является село Сарыомир, которое сейчас относится к Теректинскому району. От имени акима области я хочу поздравить с этим значимым событием своих земляков. Произведения нашего великого писателя затрагивают тему патриотизма и любви к родине. Мы планируем эту скверу дать имя Хамзы Есенжанова. Родственники и известные писатели при Урале отметили, что литература играет важную роль в воспитании подрастающего поколения. Я горжусь, что являюсь родственником писателя. В 1964 году я приехал в Алматы и поступил там в институт. В это время я жил у Хамзы Есенжанова. Он всегда встречал меня с открытым сердцем, был добрым и справедливым. Стоит отметить, что в годы репрессий писатель многие годы провел по местам заключения и ссылкам. Роман Копняев, Рустам Джумашев, ТДК-42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.